Ардагерлер кеңесінің кезекті пленумы өтті. Қариялар мерекесіне орайластырылған кездесуде аға буын өкілдері рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұрпақ тәрбиесіне атсалысу мәселесін талқыға салды. Бұл бағытта биылдың өзінде ауқымды жұмыстар жүргізілді, әлі де жалғасады, дейді ардагерлер кеңесінің басшылығы. Өңірімізде 86 мыңнан аса зейнеткер бар. Оларды әлеуметтік қолдау жыл өткен сайын артып келеді. Игі іс тіпті тоқырау кезеңінде де тоқтаған емес. Бұған қоса жүздеген кәсіпорын қарияларды қошеметтеуге арналған түрлі шараларға ұдайы демеушілік көрсетуде. Ал ауыл аймақта оларға Жас Отан мен жастар ұйымдарының мүшелері қолғабыс қылуда. Қазақстанның 3-ші жаңғыруы жаһанды бәсекеге қабілеттілік. Елбасының халқына жолдауында 2017 жылдың 1 шілдесінен бастаса, зейнетақы 2016 жылғы деңгейден 20%-ға артып отыр. Сонымен қатар 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап, айлық есептік көрсеткіш және ең төменгі күнкөріс деңгейінің шамасы өзгеруіне байланысты, барлық жәрдемақылар, әлеуметтік төлемдер түрлерінің мөлшері 7%-ға өсті. Соғыс ардагерлері мен мүгедектеріне мемлекеттік жәрдемақылармен қатар жергілікті жерде әлеуметтік көмек көрсетіледі. Коммуналдық шығындарын өтеу мәселесі де қарастырылған. Бұл үшін өткен 8 айда облыстық бюджеттен 71 миллион теңге қаржы бөлінді. Сондай-ақ бөгде адамдардың қызметіне мұқтаж 3028 жалғызбасты қариялар мен 1-2 топтағы мүгедектер арнаулы әлеуметтік қызметпен қамтылды. 304 ардагер шипажайға жолдама алып, денсаулығын түзеуге мүмкіндік алды. Үкімет жан-жағына қорғап отыр. Пенсия тым тәуір бар. Вообще тыныштық болса, күнкөріс жақсы. Біздің ойлайтынымыз бірінші тыныштық, екінші балалардың амандығы. Қариясы бардың қазынасы бар. Бүгінде аға буын өкілдері ұзақ жылдар бойы жинаған тәжірибесін ұрпақ тәрбиесінде кеңінен пайдалануда. Бұл бағыттағы тағылымды іс елбасының рухани жаңғыру бағдарламасымен үндестік тапқан. Әрине, біріншіден жастарды тәрбиелеу жөнінде, біздің ұлт дәстүрімізді сақтау жөнінде, енді президент статьясында өте қатты айтқан ғой. Енді біздің қолымыздан келетін осылар болсын. Сол жастарды тәрбиелеу. Кеңесте өңірдің өркендеу үшін үлес қосқан аға буын өкілдеріне алғыс хаттар табысталды. Әрине, зейнетке шықса да қоғамдық жұмыстарға белсене араласып жүрген қарияларда құрметтен қалыс қалмады. Рауан Дәлей, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, Қазақстан, Орал.